Жыл соңы жыл қорытындысы. Бүгін облыс әкімі әр жылдарда еліміздің және Жетісу аймағының әлеуметтік экономикалық дамуына елеулі үлес қосқан өңір ардагерлерімен жаңа жыл қарсаңында кездесу өткізді. Шараға 100-ден аса ардагер келді. Қатарында мемлекет және қоғам қайраткерлері, тыл және еңбек ардагерлері де бар. Тағылымды басқосу жыл соңындағы дәстүрлі шара. Аға буыннан баталып, бағыт-бағдар айқындар шақ. 100-ден аса ардагер арнайы келді. Дені Жетісудың ел мен жердің дамуына еңбек сіңіргендер. Жастар үлгі алар, бетке ұстарлар, өмір көргендер. 2023 жылға өкпелері жоқ. Ауыз толтырып айтар жаңалығы көп. Әрине, елімізде мына 2 жылдан бері жүріп жатқан реформалар. Алдымен саяси реформалар. Осы күзде халыққа жолдаған жолдауында президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы ендігі болдағы болашақта экономикалық жаңағы көрсеткіштерге жету мақсатын қойды. Саяси реформалар аяқталып келе жатыр деген әңгіме айтты. Осының өзі реформа кезінде әрине өмір сүру өте қиын, а бірақ көрсеткішке мына дүниенің халықтың көңіл күйіне қарасаң әдемі жақсы жетістіктерге жеткеніміз көрінеді. Сондықтан жаңа жылда Allah жақсылығын берсін, жастарымыз өсіп биіктен көрінсін, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын, елдің іргесі сөгілмесін деген тілек айтқым келеді халқымызға. Бұл жыл қорытындылар басқосу. Сәйкесінше өңір дамуынан ақпар берілді. Көрсеткіштер көрнекті. Жетісу облысы 11 айда 16% облыс экономикасында өсім көрсетті. Бұл республикадағы ең жоғарғы көрсеткіш. Мемлекет басшысы өңірге келген сапарында оң бағалаған болатын. Себебі аймақта құрылыс қарқынды. Өткен жылмен салыстырғанда 128%-ға ілгері. Кербұлақ ауданында құны 1,3 триллион теңгеге Көксай тау-кен байыту кешені қолға алынды. Жобаның инвесторы Қазақмыс корпорациясы. Талдықорған қаласында онкологиялық орталық салмақ. Жыл табысты өтті, толайым табыспен өтті. Атап көрсететін қол жеткізген жетістіктеріміз аз емес. Еліміздің ертеңі, ұрпағымыздың болашағы бәрімізге ортақ. Сондықтан халықты елдік мақсатқа, ортақ ұлттық мақсат мүдделерге ынтымаққа ұйытуда дария кеуде таумысын өздеріңіздей ардагерлеріміздің орны біз үшін қашанда бөлек. Сіздердің ақыл сөздеріңізбенен берген ақпаталардың өзі біз үшін аса қымбат. Ардагерлер аймақ тілекшілері шынайы қуанды. Жаңа жылдық кездесу әсем ән мен көркем биге ұласты. Қарттар өзара қауқаласып, өткен кеткенді еске алып, бір жасап, жасарып қалды. Жаңа жылға тілектерін айтып тарқасты. Аян Сансызбаева, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талдықорған.